Абай облысы, Семей қаласы, Төлебай Аманов атындағы номер 16 мектептің 2 Б сынып оқушысы Серік Әмірхан. Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақытым бар үшінші Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. Отты сіңген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай-ақ келдағы Отанменен. Түтін түтет, өсірбе, көгере бер. Немерелер көбейсең, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің. От емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытқа жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспаннан: Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.